отам айым келе қойшыған. Келеден немереңіз осы балай. Жаным қарағым менің. Келем мені ол. Қой азамат бол. Әлкежан қарағым, мынау отырған ата әжелеріңе жаттаған дастан жырыңды оқып беш шырағым. Е, құдағи ау, мынау әлкейдегі немере балаңыз осы. Осы, осы. Қой азамат болсын, а? Қандай жыр дастанды білесің? Айтып бере қойшы бізге. Қобыланды батыр. Қобыланды батыр. Қобыланды батыр. Қобыланды шырқап жібер. Әлкей батыр. Кешегі өткен заманда, түн мұсылман аманда, қара қыпшақ қобыланды, атасы мұның тоқтар бай, халықтан асқан болды бай. Жаз жайлауы көздігөл, көздігөлді жайлаған, қалың қыпшақ жағалай, тоқтар байдың дәулеті, ішкені маш жеген тоқ, бай кедейдің көңілі жай. Қыс-қыстауы қараспан, қараспан көкке таласқан, ат үрінен адасқан, қалың қыпшақ тізіліп, қонса он үш жарасқан. Ол кісінің енді балалық шағы сол Жасыбай елді мекенінде өтті. Олар қыстауы болатын, жаз айларында Шідерті өзенінің бойында елмен бірге көшіп барып, сол жаңағы балалық шағы елмен араласқан кездері сонда өтті. Енді әлекең бізге елге келіп жүрді, бірақ жиі келген жоқ. Ол кісі мен әжемнің бауыры болатын да, ал енді елге келгенде заңды түрде біздің үйге соғып, я өзім жаңағы қазақтың жолы сыбағасын жеп жетіп кететінде. Балалық шағы Баянауылда өткен бала әлкейдің кітап оқуға деген құштарлығы ерекше болған. Бір оқыған шығармасы мен естіген әңгімесін сол күйі жадында сақтайды екен. Мұңлық зарлық, Алпамыс, Қобыланды жырларын, Абай өлеңдерін оқығанда елді аузына қаратқан. Кешенді түрде біраз ғылымдардың бастарын қосып, тарихы бар, шығыстануы бар, археологиясы бар, этнографиясы бар, ауызекі әдебиет бар, сәулет өнері бар, қолданбалы өнері бар, осының ауызекі әдебиет бар, осының бәрінде басын қосып, еңбектен үшінді. Сонда ғылымның, екі ғылымның басы қосылған жерде жаңалық ашылады. Осы әлекеңнің оныкен жүйелі түрде хронологиялық мерзім қайда ол тас дәуірден бастап 19-шы ғасырға дейді. Иә, осының бәрінде бірте-бірте археолог ретінде, әдебиетші ретінде, этнограф ретінде, тарихшы ретінде осы көптеген күрделі мәселелерді қарап шықты. Шоқан Уәлихановтың атын жаңғыртып, қалың қазақ ортасына рухани тұрғыда қайта тірілтіп әкелген әлекең болатын. 10 жыл уақытын Шоқандануға арнап, Мәскеу, Ленинградтағы барлық мұрағатты ақтарды. Шоқтығы биік Шоқан әлемі әлекеңді шыңға өрлетті. 5 том таңдамалы шығармалар жинағын шығарды. Әлені сол Шоқанды Шоқан қылған барлық осы еңбектерін жазып, жас кезінен бастап сол ауырғаннан шейін, қайтыс болғаннан шейін жазған әлекең енді таң қалдырады. Енді сол 60-шы жылдар шыққан бірінші томда алғы сөзді оқысаңыз, енді ондай алғы сөзді кейін шықты мынау, тағы бір 6 том болып әндемдер. Ондай алғы сөзді әлекеңдей Шоқан туралы жаза алмады ешкім. Жаза алмады. Сол Шоқанның бүкіл сол томдарына ғылыми түсініктемелер жазуы. Өте Шоқанның өмірін, ортасын, ата тегін, 19-шы ғасырда қазақ өмірін жетік білетін жанның бірі осы Әлкей Қақанұлы Марлы. Әсіресе күні бүгінге дейін Шоқанның ғылыми өмірбаянын жазғаны әлі күнге дейін бір алынбайтын асу. Шоқан және Манас деген еңбегі бар, білесіңдер. Шоқан
Шохан еңбектерінде қазаққа қатысты жағырапияда, этнография, минералогияда, биология, зоология ғылымының бастамасы бар. Құнды деректерді елге әкелгізді. Қазақ ғылым академиясында Шоханның қолын танитын екі ғалым болса, соның бірі Әлкей Марғұлан болатын. Алайда, араға уақыт сала келе, Шохан еңбектерін 1938 жылы қайта жинақтап шығару міндеті тұрды. Оны Әлкей әкей сенімді шәкіртіне тапсырды. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Отырыңыз. Мен саған батамды берейін. Шохан Уәлихановтың 5 томдығын шығару керек. Сенің қолыңнан келеді. Маған сенім артқаныңызға рахмет, Әлеке. Бірақ та мен енді мықты ғалымдар бар емес пе? Қалай да демей қоя тұр. Сен тілдерді жақсы білесің. Ғылыми тәсілдерді жетік меңгергенсің. Мен ұзақ ойланып, толғанып, осы шешімге тоқталдым. Қалай болады екен? Өзге ғалымдар өкпе айтпас па екен? Бұл күрделі жағдайды саған тапсырайын деп отырмын. Өзің білесің. 2 жылдан кейін Шохан Уәлихановтың 150 жылдығы аталып өтіледі. Орталық комитет оған дейін 5 томдықты қайтадан жинақтап шығаруды тапсырды. Шегінерге жол қалдырмадыңыз, Әлеке. Тәуекел онда. Сонда мен таң қалдым. Ойбай, мынау не 19-шы ғасыр мен сол дәуірмен шұғылданып жүрген докторлар бар. Ал мен өзім кандидатпын. Енді жақсы тілдерді білем. Дегенімен Әлекең ол неге маған батасын берейін деп отыр. Дайын адамдар тұр ғой. Өзі жарыса жарыса, мен болам, мен болам деп отыратын адамдар. Ол деп сонда мен Әлекеңе таң қалған едім. Жақсыдан шарапат деген. Әлкейдей әкенің ғылымдағы жақсылығын көрген ғалымның бірі Қаржаубай Сартқожа. Жас ғалым Моңғолия жеріндегі көне түркілерден қалған 13 ірі, 120 шағын тастағы архон жазбаларын көшіріп, әлемдік тарихқа жаңалық енгізді. Әрине, оған дейінде Моңғол жерінде Радлов, Гейкель секілді ғалымдар тастағы жазуды қағазға түсіргенімен қателіктер көп кетті. Әлекеңнің айтуымен арада бірнеше ғасыр салып, сол олқылықтың орны толды. Олан Батор қаласында болған ғалымдардың арқалы жиынынан кейін Әлкей Марғұлан әуежай басында жас ғалымға сол жазбаларды зерттеуді тапсырған. Сіздер туған жерде ата мекенде тұрасыздар. Ал біздер Моңғолияда жетім баладай жесіреп, арттарыңызда қалып бара жатырмыз. Маған ғалым ретінде не тапсырасыз? Қаржаубай інім, сен бақытты жансың. Ата-бабаларының ескерткішінің жанында тұрсың. Ескерткіштегі жазуларды айтып тұрсыз ба? Әрине, інім ау. Осы жерге аяғы тиген ғалымдар мына Тоныкөк орхон жазушыларын толық ашып бере алған жоқ. Жазбаларында қате көбін ішім сезеді. Сонда мен не істесем болады? Қаржаубай, Қаржаубай, ол тастарында құпия сақталады. Тек көшіре бер, көшіре бер. Сонан осы ескерткіштерді соғысын айтуы бойынша Моңғолияда жаңағы 13 үлкен ескерткіш, 120 жердегі майда жазуларын барлығын көшірдім. Сонда әр қайсысын көшірген кезде жалпы бір емес, жаңағы майда жазуды үстінен 4 рет, сосын үлкен мына сияқты үлкен ұстындарды кейбіреуін 10 рет, 12 рет көшіргендерім болды. Мәселе, Елетінбі Білге Тұрайын қағанның ескерткішін қазір май өншір деп жүреді, сенің іске қамын деп айтады, соны мен 12 рет көшірдім. Міне осындай жағдай, ал енді Тоныкөктің өзін 13 рет көшірдім мен. Міне осындай нәрселерді ол кісі маған айтып берді. Ал
енді археологияға ол кісінің келуі, негізінен ол кісі енді этнограф, тарихшы, филолог, лингвист ретінде қалыптаса бастады ғой. Бірақ та сол кезде енді біздің тарихымыздың барлығын дұрыстап жүйелі түрде зерттеу үшін ең алдымен сол түбіне терең тамырын зерттеу керек деген ойға келді тағы, сондықтан археологияға көңіл бөле бастады. Олай тегінен тегін жай ғана сол археологияға бара салған емес, оны тереңнен ойлап, бұл біздің тарихымыздың түп тамырын зерттеу керек. Сол арқылы ғана біздің мынау біздің тарихымыз бен мәдениетіміздің, мәдениетке қосқан біздің ата-бабаларымыздың үлесін басқа елдерге көрсетіп таныту керек деген ойға байланысты оқысының археологияға келуі. Сондықтан дағы ең алғашқы рет Михаил Петрович Грязнов деген сол оқысының замандасы болған адам, одан басқа Сергей Иванович Руденко деген адам болған жан-жақты сол тарихты зерттеген адамдардың біреуі, солардың экспедицияларына қатысып, алғашқы археологиялық қазба жұмыстарының әдістерін үйрене бастады. Археология ғылымында да Әлкей Қаханұлы жан-жақты болды. Көне шаһарлар мәдениеті, көне қоныстар мәдениеті, ежелгі көшпенділер мәдениеті, байырғы металлургияны игеру кезеңдері деген секілді бір ғылымның сан саласы бойынша жұмыс жүргізді. Әйгілі арқаның бетпақталасынан бастап, қасиетті баян жеріне дейінгі аралықты түгелдей шарлап, тамыры тас дәуірінен бастау алатын көнелердің орнын анықтап, ежелден бері Қазақстан аумағы иесіз жатқан жер емес екенін шама шарқы келгенше дәлелдеген Әлекеңнің ашқан жаңалықтарының бірі Беғазы қорымы болды. 50 жылдар шығарған бір еңбегі былай деп аталады: «Из истории городов и строительного искусства Казахстана». Бұл еңбекті мен сол орталық ғылыми кітапханада оқыдым алғашқы рет. Қазір шығармалар жинағына басылып шықты. Сонда Қазақстандағы қала салу дәстүрі, өнері, қазір уақытта ғылыми тілмен тарихи урбанистика деп аталады. Сол ежелгі дәуірден осы заманға дейін жалғасқандығын Әлкей Марғұлан сол монографиялық еңбегінде анық көрсеткен. Сондықтан жаңағы Қазақстандағы қалалар тарихын зерттеу және қалалар тарихының туралы жаңағы ғылыми тұжырымдама айтқан адамның бірі бұл Әлкей Марғұлан. Соғыстан кейінгі жылдары Қазақстанда белсенді түрде атқарылған ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижесінде күллі Еуразия аумағының көне тарих беттері жаңа жаңалықтармен толықтырылып, әлемге қола дәуірінде орталық Қазақстан жерінде өркендеп, көршілес аумақтарға ықпал етіп, кеңінен тараған атақта Беғазы Дәндібай мәдениеті жарыққа шығарылды. Беғазы феноменін Еуропа ғылымдары бірден мойындап, ғалымның кешенді еңбегіне бас иді. Енді кейбір кезде көп миграциялық теорияны жақтайтын ғалымдар болады мынау әсіресе Еуропа жақта. Солардың барлығы да мынау Қазақ Евразия континентінің ортасында орналасқаннан кейін ана жақтандағы, мына жақтандағы халықтар өтіп жатты да солардың өздерінің іздерін қалдырған, солардың жиынтық мәдениеті қалыптасқан деп деген ойды көп айтып кетеді кейде. Сондықтан да осыған қарсы жауаптар іздеу, басқа аргументтер іздеу үшін мінекей осындай орталық Қазақстанда қола дәуірдің ескерткіштерін қазуға аса ерекше көңіл болды ол кісі. Сондықтан да мінекей Беғазы Дәндібай мәдениетінің шығуының бір себебі дағы осы болды. Соның арқасында біздің мәдениетіміз жалпы қазақтың тарихы сонау қола дәуіріндегі кезеңінен бастап әрі қарай үзілмей бізге анау кімдер егіз сақтар, савроматтар, содан кейін ғұндар, көне түркілер арқылы бізге мынау қазақтың мәдениетіне тоғысты деген идеяны айту үшін осыны зерттеу керек болды. Соны зерттеп, содан кейін артынан өлместей үлкен шығарма қалдырды, еңбек қалдырып, содан кейін үлкен кейіннен дағы толықтырылып, қосылып зерттеле беретін үлкен бір ғылыми проблеманы қалдырды.
мынау осында бір кітап жатыр. Ну, 32-ші жылдар шыққан арабский рукописи Беляева деген. Осындай кітаптар біздің үйде көп болды. Содан кейін әкем көп архивтерде жұмыс істеді. Сол архивтерде істегенде экзема болып, сондай бір қып-қызыл жара болатын бүкіл екі қолға. Өте қатты ауыратын қолдар. Әкем бір ларинден деген мазьді алып, соны жағып, содан кейін бізге бір рет айтқан еді. Маған қолғап керек деп. Соны бір жай матадан істелінген қолғапты әкеліп тұрдық. Әлкей Қаханұлы жаздың ыстық аптабымен аңызақ желінде экспедициямен еліміздің әр түкпірінде жер шарлап, қазба жұмыстарымен айналысса, қыстай сол зерттеулер бойынша қорытынды жасап, ғылыми негіздерін дәлелдеп түйінін жасайтын. Тәулігіне санаулы сағаттар ғана ұйықтап, түн ортасы ауып кеткенше жұмыс үстелінде қағаздан бас алмайды екен. Жазған ғылыми еңбектерінің көбісін кітап етіп шығаруға да үлгермеді. Ізбасарларының бірі осы еңбектерді кітап етіп шығаруға ұсыныс еткенде, Әлкей Қаханұлы ғұмырының қысқалығын, уақыттың тығыздығын айтып, баспа ісімен айналысудан мүлде бас тартқан. Сондықтан болар, қолжазбалардың көбі үйіндегі жұмыс кабинетінде қобырап жатады екен. Алайда әр қолжазбаны қайда қойғанын, зерттеудің қандай ғылыми қисынға сай жасалғаны Әлекеңнің жадында болған. Қағаздарына адам баласын жуытпайтын көрінеді. Әлкей Марғұлан мектебінен көптеген ғалымның алдында болған шәкірттері көп қонаққа келетін. Мысалы, Мырзатай Жолдасбеков, академик жаңағы Жабағин, одан кейін де Тұрсын Жұртбай сынды тағы көптеген ғалымдар болды. Олар енді ғалым туралы әр түрлі естеліктер айтып, өздерінің көргендерін айтып жатады. Осылардың ішінде Тұрсын Жұртбай енді ерекше бір тебіреніспен еске алып айтады. Әлкей Марғұланның жаңағы ойлау қабілетінің, ол кісінің жаңағы көзқарасын, дүниесінің барлығын. Сонда мына жерде отырған мына диван жөнінде айтады. Баяғы кабинетіне келген кезде амандасқаннан кейін жаңағы «Ай бала, отыр» деп айтады. Соң осы мына диванның шетіне кеп отырамыз дейді. Соны айтады дейді, тыныш отырыңдар ана, қағаздарға тиіспей деп айтатын есімде деп сол Тұрсын ағамыз есіне алып жататын. Әлекең әсіресе Оғыз Қыпшақ тайпасынан шыққан күй атасы, түркі халқының төл бабасы Қорқыт мұрасын зерттеді. Осы орайда қазақ музыкасы мен философиясында Қорқыт күйі, Қорқыт толғауы, Тәңір биі дейтін рухани ізгі дәстүрлер қалыптасқаны туралы пікір қалдырды. Марғұлан қазақ халқының көне замандағы ақындық өнерінің шеберлері атты еңбегінде қазақ халқының эпикалық жыр дәстүрін дамытқан ақындарға, шебер орындаушыларға, сал-серілерге тоқталып, олардың сөз өнеріндегі орнын айқындады. Одан өзге ежелгі бабалардың дәстүрі мен әдет-ғұрпына ерекше мән берген Әлкей Қаханұлының этнография ғылымына да сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Бұл қазақ қолөнері деген еңбек не нәрсені көрсетеді бізге? Ең алдымен қазақ халқының материалдық мәдениеті, мысалы сырмақ, текемет, киіз, мынау басқа да түрлі заттар, соған салынатын ою, өрнектер. Олар ана орта ғасырларда және ежелгі дәуірдегі материалдық мәдениетпен тікелей сабақтастығы болған көрсетеді. Мысалы бір сырмақтағы салынған өрнекті көрсетеді. Міне, бұл ғұн кезеңінде осылай жасалатын еді. Бұл киіз. Мынау осы 20-шы ғасырдың 50-шы жылы қазақтың Пәленше ауылында жасалған сырмақ. Тура сол үлгіде, сол технологияда, сол өрнекпен жасалған деп салыстырмалы түрде көрсетеді. Қазақтың қолданбалы қолөнер деген еңбегінде. Сондықтан бұл үлкен маңызды мәселе. Енді қазіргі уақытта Әлкей Марғұланның 14 том жинағы жарыққа шыққан болса, жасалмай жатқан шаруа. Бұл Әлкей Марғұланның ғылыми тұжырымдарын дәріптеу, насихаттау. Оны мысалы, мен ойлаймын, Әлкей Марғұланның көптеген еңбектерінің маңызды ғылыми тұжырымдары әлі күнге дейін мектеп оқулықтарынан орын таппаған деп ойлаймын. Сондықтан біз оны мектеп оқулықтарына және жалпы тарих оқығанда кеңінен пайдалану мәселесі болу керек.
Бір сәт жазбадан, ғылыми жұмыстан, кітап оқудан көзі талғанда, сергу үшін қолына домбыр алып, әндету де әлекеңнің әдеті болыпты. Ойға шомып отырып, аңылдап қана әндетеді екен. Әлеке атамыздың орындауында өзің ағасы ғой, жәйіміз атамыздың әндерін орындап жүрді. Қаулау, көгершін, сұршағыз әндерін оқысы домбыраға қосып айтатын. Өзім бір жай ғана қоңыр, сонда бір сүйкімді дауысы болатын атамыздың. Жәнеға нәқшына келдіріп орындайтын оқысы. Әндір, әндір, әндірдай, үшімді ұттай, жандырдай, ғашық болған сұршағыз, көкші тауда қалдыңай. Туған өлкесі Баянауылдың арғы бергі тарихын, әсіресе сол өңірдің танымал тұлғалары Мұса Шорманов, Жаяу Мұса, Сұлтан Махмұт Торайғыров туралы да көп біліп, ғылыми тұрғыда олардың еңбектеріне талдау жасаған. Мәселен, кей ауырып жатқан Сұлтан Махмұттың хал жағдайын біліп тұрса, Жаяу Мұсаның музыкалық мұраларын тартқан скрипкасына дейін іздеп кеткен. Одан кейінгі әлгі хақамдың бір еңбегі мынау Ақан Сері Жаяу Мұса жөніндегі зерттеулері. Мынау өзінің мынау күні бүгінге дейін мынау әлкей Хақанұлы жинаған жинастырған мынау сирек фотосуреттер. Әсер Біржан Салдың Ақан Серінің Жаяу Мұсаның суреттерін тапқан қолданысқа енгізген әлкей Хақанұлы барлан. Соны қазақтың сал-серілігі өнер жөнінде жазғаны. Осы біздің қазақ салдарының жаңағы арғы төркіні сонау Йолық дегеннен басталатындығы. Одан кейін аталық жырау. Ол ар жағында жаңағы Йолық деген Қорқыт жырау, аталық жырау, одан кейін Сыпырра жырау, осылардың барлығы осылар жөніндегі зерттеулері. Әлкей Қақанұлымен бірге туған ағайындары санаулы. Алайда танымал ғалымның ғылымға сіңірген өлшеусіз еңбегі өшпес мұра болып қалды. Өте бауырмал, балаша қуанып, ақ көңілділігімен елпілдеп тұратын әлекең інілерін еркелетеді екен. Аталарына ұтымды әзіл айтып, бір күлдіріп алғанды ұнатады. Мені де жақсы көретін, маған айтатын ылғи: «Мырзаш, Мырзакәрім, сен Қақан ағама тартқасың». Өйткені ол кісі Марғұланның қолында өсті де өзінің әкесін аға деп атаған. Ол кісі қара сұр дембелше келген, көзі жылтырап тұратын адам еді. Сенің көзіңді қарашы, сол Қақан атама тартқасың деп мен солай жақсы көруші еді атам. Бір мың тоғыз жүз отыз жетінші жылдың саяси қуғын сүргіні әлкей әкені де айналып өтпеді. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов секілді зиялыларымыз жаппай қамалып, атылып жатқан тұста жас ғалымның артында НКВД шамалып түсті. Сол кезеңде Мағжан Жұмабаев тергеуде әлкей Марғұлан бізден жас еді. Алғы рет студент күнінде дерттен өліп кетті деп жауап бергесін, оны іздеу тоқтатылады. Алайда әлкей Марғұланды Қазақстанда сол жауаптан кейін іздеу сап тыйылғанымен Құрғызын қауіпсіздік комитеті оны Ресейден тапты. Мен сізге айтайын, ол кісенді сырғып кімге айтқанын айтпағанын білмеймін. Сол жаңағы бір татар милиционермен дос болып едім. Бір күні келіп маған айтып кетті дейді: «Сені мен зорға тауып алдым, Марғұланым, байқа, бүгін түнде сені қамай ұстайды» деп айтты дейді Ленинградта жүргенде. Содан алай-дүлейдің үйі болып қалды. Азғандай ғана уақыт, өзім студентпін, қаражатым жоқ, қашып қайда барам, Қазақстанға қайт дегендей қылады жаңағы милиционердің айтуына қарап. Содан жаңағы әлекең комнатада жаттым дейді. Көзімнің алдынан бәрі өтіп өтті, дүниенің бәрі. Енді амал жоқ, бұл түрмеге түссем мені бәрі тірі шығармайды. Анау сақал алатын қыратыны лезвие болады ғой, ұстара ол кезде, қазіргідей лезвиеде ұстара. Соны дайындадым, не болса да өзімді өзім өлтіре салайын. Оларға түсіп қорғаға. Сол түнгі 2-3 төрдің төңірегі қойдым, дүңгілтетіп есік қақты, жүрегім тас төбем шықты дейді әлекең айтады. Содан аш, біз ОГПУ-дың адамдарымыз, сен ұстауға келдік, міне қолымызда қағазымыз бар деп. Жаңағы қолымда ұстарамен тіліп жібердім, тамағымды дейді. Ол кісінің дауысы қырылдап қана шығатында, қырылдап. Сонда жаңағы тамағында жаңағы ұстараның ізі қалды. Содан менің көрсетіп құлағанымды біліп,
олар есікті сындырып кірді дейді. Совет менен дәрігер шақырып мені Ленинградтың дәрігерлері мықты ғой, мен жаныма аман алып қалды. Артынан сол маған қағаз берді дейді, сары қағаз. Психозыны ауыратыны бар деп, жаңағы ауытқып кететіні бар деп, сол қағаз сақтаулы деп, мен бір Алматыда үйіне барғанда оқысы маған көрсетіп еді. Жаңағы сөйтіп мен аман қалдым дәрігер. Қайтыс болған алдында өзі қатты ауырды, бірақ біздің басымызға кірген жоқ қайтыс болады деп. И сол декабрьде, 1990-да бір шет ауданын бір директор совхозы келіп біздің үйге, папамен сөйлесіп, көп отырып кетті. Содан кейін ол 1990-да болды бізде, а жаңа жылдың алдында бір кісі екі қап ет әкелген. Сол директор совхозы жіберген еттер. И мен просто қазір, даже мен қазір есіме кіргенде кішкене ауыр сияқты. Сонда сол етке папам қарап тұрды. Кейін мен түсіндім, сол менің асыма келгенде. Сондай ой болды. Көзінен көрініп тұрды. Әкемнің бас киімдері, тақиясы, мынау бөрігі. Осын бас киімді үйде киетін. Өзі өте салқымды жақсы көрмейтін. Тіршілікте қаншалықты қарапайым, адамдармен тез тіл табысқыш болғанымен, ғылымға келгенде білімпаз болмаған ғалым сымақтарда жаны қаламайтын. Шала жазылған ғылыми еңбектердің олқылықтарын бірден танып, дүрсе қоюшы еді. Сонысымен ғылымға адал болды. Мырзатай Жолдасбеков те көп естеліктерін айтады, жаңағы оғыс енді айтады. Аңқаулығы дейді, оғысыға бәрі осы солай болу керек сияқты болып көрінді дейді. Ешкімді алдамайды, ешкімге бір жаманшылық ойламайтын. Егер о дүниеде жұмақ пейіш бары рас болса, сол төбінде, төрінде әлгі адамыз отырған шығар деп естелік айтады. Әлекеңнің бойына сіңген мағлұматтарды әсіресе мына этнографиялық тұрғыдан әдет ғұрып, мынау шежіре, біздің аңыз, неше түрлі әңгімелер, нағыз біздің руханият дүниеміз, қазақты қазақ жасайтын дүниенің бәрінде әлекеңнің артық ешкім білмеуші еді. Осы жағдайды дұрыстап пайдаланбадық. Әлекен біреуімен нұрсу, не болмаса біреуге пәленше деу жамандап, артық сөз біреуді шықпаушы. Еш несе, заты таза о кісінің. Оны кім бала мінез шынымен солай. Әлекенің ғылымға берілгені сондай бүгінгі өмірдегі, өзің сол тірігезіндегі өмірдегі әндей-міндей жайларын мектепке дейінгі балаларды алдап кететін жай ғарады. Өмірдің сондай кішкені алшақ тұрғаны, күнделікті өмірдің алшақ тұрғаны. Бірақ ғылым саласында толық берілген адам. Жақсының ат өлмейді, ғылымның хат өлмейді демекші, Әлкей Хақанұлы атындағы еліміздің әр түкпірінде көше мұражай мектептер бар. Сонау оқу шаңырақтарының бірі Астанада бар. Ғылыммен аттас мектептің мұражайы да Әлекеңнен қалған жәдігермен толыққан.